Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Келесі біздің 6-шы дәрісіміз компьютердің логикалық негіздері деп аталады. Дәрісімізде біз негізгі келесі сұрақтарға тоқталамыз. Логикалық бөлдік айнымалы, логикалық амалдар және логикалық көбейту, қосу, терістеу амалдары. Электрондық есептеуіш машинасымен мың қатысуымен шешілетін есептердің ішінде әдетте логикалық деп аталатын есептер аз емес. Мектеп тарапынан білесіздер, логикаға арналған бірталай есептерді мектеп қабырғасында жүрген кезде шештіңіздер. Логика дегеніміз адамның ойлау нысандары мен заңдар туралы нақты айтқанда дәлелді пікір заңдары туралы ғылым. Ғылым пәні ретінде логиканың бірнеше нұсқалары даралады. Формальды логика деген бар, математикалық логика, ықтималдық логика, диалектикалық логика, математикалық логика, формальды логиканың бөлігі болып табылады, және оның дәл-медәл анықталған объектілері мен пікірлері бар, олардың ақиқаттығын немесе жалғандығын бір мәнді шешуге болатын ойларды ғана зерттейді. Жалпы осы салада тұңғыш рет алшын математика Джордж Бульдің еңбектерінде көп ғылыми жазбалар қарастырылды, және бұл дәстүрлі логикалық есептерді алгебралық әдістермен шешуге талап танудың нәтижесі әсіресе информатикада жақсы меңгерілген. Логика алгебрасының математикалық аппараты компьютердің аппаратты құралдарының жұмысын сипаттауға өте қолайлы. Алдыңғы дәрісте де біз айтқан болатынбыз, иә, оқысыған дейінгі 2-3 дәрісімізде. Санау жүйесін өткен кезде себебі екілік санау жүйесі болып табылады компьютерде. Ол 0 және 1 сандары қолданылады. Және логикалық айнымалылардың мәндері де 0 және 1 мен негізгі тораптары оңдаған мың осындай логикалық элементтерден тұрады. Пікір дегеніміз жалған немесе ақиқат болуы мүмкін. Мысалы, қар ақ, ол ақиқат пікір, е? Қар ақ болып шығады. Екі жерде екім төртке тең, дұрыс, ол да ақиқат пікір. Тау тегіс, немесе екі жерде екім бес, ол жалған пікір. Тау әр кезде де тегіс емес, қарытпалы болып келуі мүмкін. Пікірлер жалпы және жеке болып екке бөлінеді. Жеке пікір нақты фактілерді көрсетеді. Мысалы, 3 қосылған 3 6 ғой, 6 кіші 7 ден. Бүгін күн шуақты болып. Мысалы, бүгін күн шуақты. Ал жалпы пікірлер объектілерін немесе құбылыстар тобының қасиеттерін сипаттайды. Жалпы пікір объектілердің қандай да бір бөлігі үшін ақиқат, ал басқа объектілер үшін жалған болуы мүмкін. Мысалы, иттер мысықтарды жақсы көрмейді пікірі, көпшілік үшін рас, бірақ барлығы үшін емес. Суретте өздеріңіз көріп отырсыздар, иә? Сонда x көрсетілген y үлкен 0 пікірі, x тең 1 және y тең 1 үшін ақиқат, сонымен қатар кез келген x тең 0 үшін жалған. Жалпы пікір тепе-тең ақиқат деп аталады. Егер пікір айтылғандай ой объектілердің кез келген үшін рас болса. Логикалық амалдар. Логикалық жалғаулықтар математикада күрделі айтылымдарды сипаттайтын логикалық операциялар болып табылады. Мысалы, Айдар жазда теңізге барады. Осы айтылымды А деп белгілесек, В арқылы Айдар жазда тауға барады айтылымын белгілейік. Сонда Айдар жазда теңізге де тауға да барады. Құрамды айтылым құрастырдық. А және В түрінде қысқаша жазуға болады. Және мұндағы және логикалық жалғаулық. Ал А-ы логикалық амалдар. Олар екі мәнде болады. Ақиқат болуы мүмкін, немесе жалған болуы мүмкін. Оны 0 немесе 1 арқылы белгілейміз. Математикалық логикада және немесе емес логикалық операциялары ақиқаттық мәндер кестесімен анықталады. Ақиқаттық кесте бұл логикалық операцияның кестелік түрде ұсынылуы.
Онда кристик айтылымдардың ақиқат мәндерінің барлық мүмкін терулері, осы терулердің арқасына арналған операцияның шығыстық нәтижесінің ақиқаттық мәнімен бірге аталған. Негізгі логикалық операцияларды қарастыратын болсақ, жәнені біз конъюнкция логикалық көбейту деп айтамыз, е? Немесе бұлай А және В деп белгілейміз. Немесе дизъюнкция деп айтамыз, логикалық қосу болып табылады, А немесе В. Емес, терістеу амал деп айтамыз, немесе А емес. Үстінен әріпінің сызық қоюға да болады терістеуде. Немесе орыс тілінде сіздер приставка белгісін пайдаландыңыздар ғой, соны да қолдануға болады. Логикалық көбейту жалғаулығының көмегімен қарапайым екі А және В айналымдарының бір құрамдасқа бірігу логикалық көбейту конъюнкция деп аталады. Және операциясы нүктемен белгіленеді. Нүкте, жұлдызша қоямыз, сосын мынадай музыкальный кілтке ұқсас белгі бар ғой клавиатурадағы, соны да қолданамыз. Логикалық қосу немесе жалғаулығы, қосу немесе дизъюнкция деп аталады. Операцияның нәтижесі логикалық қосынды деп аталады. Оған мына В белгісі немесе плюс белгісін пайдалануымызға болады. Мынарада ақиқаттық кестесі беріліп тұр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, А және пікірлерінің екеуі де жалған болған кезде не болады? Жалған болады, қалған жағдайдың бәрінде ақиқат. Логикалық терістеу айтылымына емес жалғаулығын қосып пайдаланамыз. Үстіне қысқаша сызық салуға болады. Міне, X-тің терістеуі. Ер оқиға жалған болса, терістейтін болсақ, ақиқат болады. Ер оқиға ақиқат болса, онда терістейтін болса, қарама-қарсы пікір ол жалған. Мысалы, мен студентпін. Терістейсе, мен студент емеспін. Ақиқаттық кестесінен бастапқы пікір жалған болған кезде теріске шығару ақиқат. Бастапқы пікір ақиқат болғанда теріске шығару жалған. Сонымен қатар және емес кестесі беріліп тұр. Не көрісіздер және, ол еще терістеліп тұр. Немесе емес кестесі. Немесе бірінші амал, сосын ол жалпы терістеліп тұр. Анықтамы А ақиқат В жалған болғанда ғана жалған қалған жағдайдың бәрінде ақиқат болатын күрделі айтылымды импликация деп атаймыз. Мынадай шартты белгі қолданылады, бағытталған стрелка. А және В айтылымдарының екеуі де бірдей ақиқат немесе екеуі де бірдей жалған болғанда ақиқат болатын күрделі айтылымды эквиваленция деп атаймыз. Көріп отырсыз, екі жақ қарай бағытталған сызықша қолданылады. Немесе геометрияда эквиваленттік белгісі мына қисық болып келген ирек сызық пайдаланған болатынбыз. Соны да қолдануға болады. Дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Оған жауап бересіздер. Назарларыңызға рахмет.